Қалқаман Сарин тәуелсіздік, еркіндігім, қасиеттім, қастерім. Өзім барда өзегімде жоқ шермін. Кеше сенің келбетіңді арман қылып, боданына болып бас келдім. Бабаларды басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа, еркіндік, қош келдің. Өзіңді өртке ұрған қоғам ба, өз үйіме өз өгей болам ба? Алшанбаса, жүре алмаса, алталас азаттық қадірінде жоқ онда. Алла берген азаттықтың әр сәті аманат қой. Маған, саған, оған да. Өлеңді оқыған Бурабай Нұржігіт Нұрбекұлы.